Мына, короче, ауылдың балдары. Мен түсірмеймін. Қара сазанды. Сазанды қалай? Жігіттер, ауылдың жігіттері. Өз қалаң баласы. Қарашы, аш анан. Сазанды қалай ашқан, қарашы. Ә, терісін сыпырып алған. Қатырады. Екіншісін давай терісін сыпырайық. Жауып қояйын ба? Е, кері жақпа. Ал, жауып қояды, терісін сыпырып алады, болды. Қазір видеоға түсірейік, жігіттер. Қалай істеу үйрен. Жоқ, сен түсірмей жатқан жоқпын, міне. Қалай үйренсін адамдар, сен бәріне. Кетсеңші. Ютубта хит боласыңдар. Ана, ана, ана жерін кесесіңдер дейді, көрдіңдер ма? Ана жерін кесесіңдер. Шөм кесіп тастайсың деші. Ә, чәу емес қой, қоймашы. Ойба. Қараңдар. Сазандарда чтоб проблема жоқ, қалай кеседі. А, қабығын ашып жүрмейсіңдер. Былай. Былай. Әне, көрдіңдер ма? Мына алады, ана жерінен, әне. Тарта бересіңдер тек, көрдің бе? Әне. Әне. Мақай, қандай пышақ болу керек ол үшін? Атын айтпа деймін. Ту, әнесі. Бақай, Бақай, аты Бақай. Е, кет. Бақай. Қоймай ба? Енді осылай ашып, міне. Тез ашиды. Ту, ана дарылдатып отыр ғой. Көрдіңдер ме, қалай ашу керек екен. Тіпті, тіпті сазан ашудың қазір маньягі болып кеткен тіпті мыналар. Ганечкинде осылай ашиды, жігіттер. Кет шашың енді бар. А так Ганечкинде. Енді бүйтіп жауып қоясың қайтадан. Қайта жауып қоясың ба? Қайтадан ашасың. Болды, ал. Сөйтеді, лақтырады, ана жерден кеседі де. Бара ма деген ғой осы.